Армыс ардақта ғайын. Астананың бұрынғы әкімі Алтай Көлгінов қандай қызметке жайғасты? Прокомментируйте, пожалуйста. Алтай Сидирович. Алтай Сидирович. Алтай Сидирович, почему вы не хотите ответить на этот вопрос? Орнында қалған Алматы қаласының башысына тұрғындар риза ма? А то даже вы не поблагодарили за то, что ваши проблемы решаем. Не меня, а кем района хотя бы. Даниал Ахметовтың қайта тағайындалуын өңір халқы қалай қабылдат? Мой оклад свыше 2 миллионов. Экс-әкім Оңдасын Оразалин неліктен қызметінен босатылды? Менің ойымша, қалай сақтады ма? Атабаның аруағы ма? Атырау облысының әкімі жұрттың көңілінен шығып жүр ме? Халық өзі баға береді деген принциппенен жұмыс істейді. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Сонымен елдегі 17 облыс пен 3 маңызды қаланың басшыларын қайта тағайындау тәмамдалды. Ең дәндісін кейінге қалдырайық дегендей бас қаланың әкімі соңғы боп әйгіленді. Сөйтіп, су жаңа басшы басты ньюсмейкерге айналды. Алтай Көлгіновтың орнына Қарағанды облысынан Жеңіс Қасымбек келді. Сейчас выбираю, вот, кстати, окрошка. Из первых блюд окрошка. Ну, а чтобы вот он говорят, типа, жена вам говорит, муж, что хочешь вот сегодня на ужин? Что? Котлеты люблю. Котлеты? Серьезно? Да. Просто котлетки? Ну, не просто, но хорошие говяжьи котлеты. Енді Жеңіс Махмұтұлы сиыр етінен жақсылап дайындалған котлеттерін Астанада жейтін болады. Мұнда келіп талғамы өзгеріп кетпесе әрине. Чемоданын жинап елордаға қарай жол тартқан оған Астана таңсық емес. Мұндағы билік кабинеттерін жақсы біледі. Жеңіс мырзаның реттеуі тиіс таудай үйілген шаруа да көп. Әсіресе Көлгіновтың сол күйі аяқсыз қалдырған ЛРТ-ны мықтап қолға алған абзал. ЛРТ проект очень сложный, капиталоемкий и со своей историей. Но начатое дело мы должны завершить. Сейчас эта работа продолжается для того, чтобы привлечь инвестиции, чтобы через банки и завершить этот проект. Сейчас нам еще необходимо порядка 1 миллиарда долларов привлечь, чтобы завершить этот проект. Вы видите, архитектурный облик нашего города он не красит. Сколько средств уже потрачено и на будущее, чтобы развивать общественный транспорт, экологически чистый транспорт, с учетом увеличения количества жителей. Үш жылдан кейін Астанаға әкім боп оралған Қасымбек Алтай Сидырұлының түкірікті жерге түсірмейтін ережесінде ұстанатын шығар. Қақырып түкіргендерге қарсы игі күресті жалғастыратын ойы бар ма екен? Шетелдік тәжірибені қарайтын болсақ, мысалы Сингапурда өте үлкен әкімшілік штраф бар. Қоғамдық жерде қоқысты кезген жерге тастап, немесе жаңағы түкіру деп жатыс, өте ұят нәрсе болған. Сондықтан біз волонтерлармен, мынау үкіметтік емес ұйымдармен, осы қоғамдық белсенділермен осы түсіндіру жұмысын жасауымыз керек. Елорданың сәулетті келбетін ойлап, мұнтаздай тазалығын ескерген әрекетінен үлгі алса жеткілікті. Біз айтқаннан кейін соған бой түйімдеп жүріп, камерадан қаша жөнелетін әдеті жығып кетпесін. Алтай Сидирович, вчера распространялась информация о том, что... Прокомментируйте, пожалуйста. Алтай Сидирович. Алтай Сидирович. Алтай Сидирович. Почему вы не хотите ответить на этот вопрос? Алтай Мырза. Алтай Сидирович. Естіп жүріп, Алтай Сидырұлы көтеріліп кетті. Вице-премьер қызметінен бірақ шықты. Негізі сұраққа жауап бермей тайып тұратын шенділердің жолы болғыш па деймін. Өйткені Қызылорда облысы әкімінің де қашып қатырғаны бар. Десекте жылы креслосында әлі отыр, бүгін ертең босатпайтыны анық. Скажите, пожалуйста, мне короткий вопрос, буквально одна секунды, пожалуйста. Артынша Нұрлыбек Нәлібаев кездесуге кешік бары жаттым деп ақталды. Мұндағы сұрақ оның қолындағы құны 9 миллион теңге болатын бренд сағат туралы болған. Бірақ жауап беруден көрі қашып кетуді құп көрген әкім кейін қымбат дүниені бизнесмен кезінде сатып алған жеткізді. Жағдайы жақсы әкімдер де көп бізде. Мысалы Ерболат Досаев өз айтпақшы, ол кедей емес. Имею доходы декларированные, выплаченными со всеми налогами. И могу позволить куртку, про которую все упоминали. Во-первых, она не Лорпена, а ее я купил
можно тоже перепроверить 5 лет назад. Хочу сказать, что я не бедный, я достаточно могу себе позволить купить себе куртку. Но на нынешней работе, кроме деловых костюмов, честно говоря, других вещей мне не нужно, потому что у меня рабочий день поменялся. Оған 2 миллиондық күртешелерін жинап, заттарын түгендеп, чемодан іздеудің қажеті жоқ. Себебі Ерболат Асқарбекұлы кабинетін ауыстырмайды. Сондықтан, құрметті алматылықтар, оған рахмет айтуды ұмытпаңыздаршы. Я работаю вот сейчас 9 месяцев здесь. Нормальная беременность. Поэтому, смысле, если будет, смысле, будет у вас все хорошо. Спасибо. А то, учитель, даже не, а то даже вы не поблагодарили за то, что ваши проблемы решаем. Не меня, а Ким района хотя бы. Ал Атырау облысының ескіде жаңа әкімінің принципі мынадай. Ісіме халықтың өзі баға береді дейді. Алғысын қаламайды, жалпы пиарға жаны қас. Мен өз басым пиар деген мәселеге өте қарсымын. Бірінші ісімді істеп, содан кейін соған халық өзі баға береді деген принциппенен жұмыс істеймін. Түрткі болған себебін айтайын, мен осы кезге дейін әлеуметтік желінің біреуіне де тіркелген де емеспін. Әлеуметтік желіде де мысалы қолданған жоқпын. Ол пиар үшін біз, ол коммуникация. Кері байланыс орнату керек. 2 миллион теңгелік жалақысынан қол үзбеген әкімдердің қатарында Даниал Ахметов те бар. 68 жастағы шенеунік Шығыс Қазақстан облысының тізгінін ұстауға сонау 2014 жылы келіпті. Содан бері қайта тағайындалып келе жатыр. Абай облысы құрылғанның өзінде де ол қызметінен алынбады. В отличие от многих своих коллег, я вообще-то пришел на эту работу, имея достаточно серьезную производственную базу. Может быть, и этот тренд надо сохранить, но это опять же вопрос ко мне. Так вот, оклады у нас одинаковые. Я имею стаж 48 лет. Я имею стаж государственной службы 33 года. Мой оклад свыше 2 миллионов. Ал жергілікті тұрғындар арасында Архимед 30 лақап атымен танымал Архимед Мұхамбетовтың есімі әкімдер тізімінде жоқ. Өңірді 7 жылдай басқарған, оның әзірге қайда кеткені белгісіз. Глаз народа говорит о том, что он 30-бай или 30-ник, когда он еще назначался, были такие слухи, вперед его назначения еще шли. Почему? Что, как это ты с 30 лет? Почему 30? Да, ну, как говорят, что в госзакупках при его участии, да, от непосредственно выигравших госзакупки он требует 30% отката. Слухи, да. Такие до сих пор уходят. Слухи до сих пор такие ходят. Негізі экс-шенеунік бұдан бейхабар болып шықты. Мұндай атаудан шаршады ма, әлде ныспысы өзіне ұнамай ма, әйтеуір осы тақырып та, оған қатысты сұрақ та көңіліне жақпай қалды. Вы знаете, как прозвали вас в народе? Не знаю. Не слышали? Архимед 30%. Слышали такое? Нет, не слышал. Как вы считаете, почему так люди говорят? Это люди говорят, то есть это не в социальной сети только. Я встречал и в Мангельдинском районе, и в Кустанае таких людей. Ни разу не слышал. Ну, во-первых, еще раз говорю, это некорректный вопрос. Я воздержусь от этих, от ответа, да. Бұл сыбыстар әсер етті ме, әлде өзге де жайттардың кесірі тиді ме белгісіз, анығы қызметтен кетті, орнына Құмар Ақсақалов жайғасты. Ал оңдасын Оразалиннің жағдайында отставкасы жайлы петицияларының артында тұрған кейбір күштер ақыры дегеніне жеткен сияқты. Былтыр сондай талап қойды, тіпті осы елордамызға келіп тапсырмақшы болды сол петицияларды, содан не шықты. Сонда бұл жердегі айырмашылық аспанмен жерде, әрине. Но бірақ дәл сондай петицияның бәрінде жинамайтын, жинайды. Себебі артта тұрған кейбір күштер бар, сондай талап қоятындар да болуы мүмкін. Бірақ мен бұл жерде айтып отырмын, бәрі заң аясында шешіледі. Бұл жолы оңдасын Сейілұлына тылсым күште көмегін тигізе алмағанға ұқсайды. Қаңтар оқиғасы кезінде кабинеті ата-баба әруағының арқасында аман қалғанын айтқан болатын. Біріншіден енді менің ойымша, Құдай сақтады ма, ата-бабаның аруағы ма, каким-то образом не переступили порог. Кабинет таким области. Каким-то образом, ну, наверное, то воля Всевышнего была, не пострадал. Все-таки о том, что власть сакральна. Өздіға не дөкіліп, әйті кітаптарыма жолаған жоқ, соған таң қалып отырмын. Видать, не представляет книги для них большого интереса. Кітап оқитын адамдарымыз олар. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Ал қосарыңыз бар болса, YouTube-тағы ресми парақшамызға кіріп, мына видеоның астына комментарий жазыңыздар. Бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті санын оса лайк басуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.